Мадрид көшелері ақыры тазаратын болды. Испания астанасының әкімшілігі көше сыпырушылар кәсіподағымен келісімге келіп, олар 11 күнге созылған ереуілден кейін қоқысты жинауға шыққан. Тараптар Мадрид мері Анна Бателя сотқа шағымданып, жеке компанияларды қаланы жинауға мәжбүр болған мемлекеттік қызметтердің шығындарын өтеуге талап ететін жайлы ескерткеннен соң ымыраға келді. Көше сыпырушылары шаһарды жинауға бөлінетін қаражат қысқарып, жеке фирмалар оларға ақша төлеуге мұршасы жетпегендіктен ереуілге шыққан еді. Сөйтіп олардың табысы 40%-ға кеміген. Бұл акцияға жергілікті көше жинаушылардың 90% дерлік қатысты.